Армысыздар, тікелей эфирде ақпарат. Сіздермен бірге мен Альбина Әшім, және сурда аудармашы Шырын Жанғабыл. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа бірқатар елбасшыларынан жеделхаттар келіп жатыр. Ресей президенті Владимир Путин тұңғыш президенттің тезірек сауығып кетуіне тілек білдірген. Мен сізге осы қиын сәтте қолдау білдіргім келеді. Сіздің ерекше өмірлік энергияңыз бен сергектігіңіз қысқа мерзімде вирусты жеңуге көмектеседі деп сенемін. Толық айығып кетуіңізді тілеймін. Деніңіз сау болсын делінген жеделхатта. Сондай-ақ Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған елбасына жеделхат жолдап, өзінің және барша түрік халқының атынан тезірек сауығып кетуін тіледі. Жеделхатта сырқаттанып қалғаныңызды естідім. Алладан шипа беруін тілеймін. Күрестерді үнемі жеңіспен еңсердіңіз. Бұл сынақты да артқа тастайтыныңызға кәміл сенемін деп жазылған. Өзбекстан басшысы Шавкат Мирзиёевте Нұрсұлтан Назарбаевтың вирус жұқтырғаны туралы хабарды үлкен алаңдаушылықпен қабылдағанын айтып, жеделхат жіберді. Сізге жан-жақты қолдау көрсетуге, жаныңызда болуға дайын екенімді жеткізгім келеді. Жақын арада бұл вирусты жеңіп, сауығып кететініңізге сенімдімін. Алла тағала сізге зор денсаулық, күш-қуат, ұзақ ғұмыр және жаңа табыс берсін. Жақында өзіңізбен жүздесу мүмкіндігі туады деген үміттемін делінген жеделхатта. Ал енді елдегі эпидахуалға тоқталайын. Бір тәулікте коронавирустан тағы 5 адам көз жұмды. Осылайша құрбандар саны 105 адамға жетті. Өткен тәулікте еліміз бойынша 474 адамнан індет табылған. Жалпы вирус жұқтырғандар саны 16000-нан асты. 10139 адам жазылып шыққан. Ауру белгілері жоқ 778 тасымалдаушы тіркеліп, симптомсыз науқастар саны 7600-ден асты. Байқоңырда коронавирус инфекциясынан бір науқас көз жұмды. Бұл қалада тіркелген алғашқы қайғылы жағдай. Қайтыс болған адам ғарыш кешенінің жұмысшысы болуы мүмкін. Бірақ бұл мәліметті Байқоңыр қалалық әкімдігі әзірге растаған жоқ. Жалпы шаһарда 56 адам қауіпті вирус жұқтырған. Соның 10-ы айығып шықса, 7-і қазір дәрігерлердің бақылауында. Ал Алматы облысында жеке меншік емханалар COVID-19 диагнозын анықтайтын жедел тестілеуді тәжірибеге енгізді. Осылайша диагнозды жедел нақтылауға мүмкіндік туып отыр. Мәселен, Талдықорған қаласындағы аккумулятор зауытына тиесілі емхана кәсіпорын жұмысшыларынан коронавирус анықталса, олармен байланыста болған азаматтарды бірден тестілеуден өткізеді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы жеке емханаларды жедел тестілермен қамтамасыз етіп, ақ халаттыларды дайындықтан өткізген. Сондай қауырт жұмысқа қарамастан, емхана қызметкерлері кәсіби мерекесіне орай арнайы төс белгілермен марапатталды. Қасындағы контактнайдарды оны көп уақытты жоғалтпай, біз өзіміз экспресс-тест жасап жібереміз де. Егер де экспресс-тесттен сомнительный болса, не болмаса положительный болса, біз оларды ары қарай уже мекемеге жібереміз. Отрицательный болса, бір сутки байқаймыз да жұмыстарына шыға береді. Сол үшін бізде экспресс-тест өте жақсы көмек беріп жатыр біздің жұмысымызда. Коронавирусқа қарсы отандық вакцинаны қыркүйек айында адамдарға сынап көру жоспарланып отыр. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Оның сөзінше ғалымдар қазір вирусқа қарсы 5 түрлі вакцина әзірлеп жатыр. Екпелерге осыған дейін жасалған сынақтар да әзірге сәтті өтіп келеді. Мәселен, 15 мамырда кандидаттық вакцина тышқандарға егіліп, оның қауіпсіздігі мен иммуногендігі тексерілген. 10 маусым мен 23 маусымдарға кандидаттық вакцинаның уытылығы мен аллергиялық қасиеттері зерттелді. Және 20 жылғы маусым шілде айларында әртүрлі жануарларда, соның ішінде приматтарға егіліп, әр қарай вакцинаның жалпы иммуногендігі зерттеліп, 42 айында клиникалық зерттеулерге көшу біздің жоспарымызда. Сондай Асхат Аймағамбетов, біздің ғалымдар коронавирусты анықтайтын ПТР-тестті де небәрі 6 күнде дайындап шыққанын айтты. Пандемияның басында әлемдік тест елімізге әлі келмей тұрғанда, өзіміздің ғалымдар SARS-CoV-2-нің тірі штамынсыз, жасанды синтез арқылы жаңа вирустың бар жоғын анықтайтын тест жасаған. Соның арқасында індет тарай бастаған алғашқы күндері жалпы диагностика іске асырылған.
Шымкент қаласында карантиндік шектеу шаралары 6 шілдеге дейін ұзартылды. Қаладағы мемлекеттік мекеме қызметкерлері мен кәсіпорын жұмысшыларының 80% онлайн режимде жұмыс істеуге көшті. Сондай-ақ мегаполисте қоғамдық көлік қызметі таңғы сағат 7-ден 11-ге дейін, кешке 5-ден 8-ге дейін ғана жүреді. Ал осы аптаның демалыс күндерінен бастап ойын-сауық орталықтары, базарлар, спорттық нысандар және сауда үйлерінің жұмысын тоқтату туралы шешім қабылданды. Сонымен қатар ауласында отыратын ашық алаңқайы жоқ қоғамдық тамақтану орындары да жабылды. Бүгінде аймақта індет жұқтырғандар саны 1863-ке жетті. Халыққа қызмет көрсету орталығының, жұмыспен қамту орталығының жұмыстары, шектеулер қойылып, ол жерде таңғы сағат 8-ден 12:00-ге дейін ғана халыққа қызмет көрсететін болады. Бұның өзінде де онлайн көрсетілмейтін қызметтің түрлері бойынша ғана. Қалған қызмет... Ал Ақтауда бірқатар әуе компаниялары халықаралық рейстерді тоқтатты. Мәселен, ресейлік тасымалдаушы Ақтау-Мәскеу бағытындағы рейсті 40-йоктың ортасына дейін шегерді. Ал Ақтау-Минскі бағытындағы рейстер жыл соңына дейін тоқтатылды. Сонымен қатар Тбилиси, Баку, Стамбулға және Ресейдің тағы бірнеше қаласына маусымның 30-ына дейін ұшақ ұшпайды. Нұрсұлтан қаласының тұрғындары қажетті азық түлігі мен дәрі-дәрмегін бүгіннен қалдырмай артығымен сатып алып қойғаны дұрыс. Шаһар әкімдігі халыққа осылай деп кеңес берді. Өйткені аса бір қажеттілік болмаса үйден шықпаған жөн. Алдағы демалыс күндері елордада сауда үйлері мен базарлар, ойын-сауық орталықтары, сән салондары мен қоғамдық көліктердің жұмысы тоқтайды. Уақытша шектеулер бүгін түнгі сағат 22:00-ден басталып, 22 маусымға дейін жалғасады. Алайда дүрбелеңге жол бермеу қажет деді. Нұрсұлтанның басты санитария дәрігерінің қаулысына сәйкес тұрғындардың жүріп тұруы да шектеледі. Азаматтарға тек мынадай жағдайда ғана далаға шығуға болады. Үй мен жұмыс арасында, бірақ жұмыс орнынан анықтама болуы шарт. Азық-түлік, дәрі-дәрмек алу үшін үй маңындағы дүкен мен дәріханаларға барып келуге болады. Алайда олардың жұмыс уақыты таңғы 10 мен кешкі 17:00 аралығында ғана рұқсат етіледі. Шұғыл күттірмейтін жағдай бойынша емханаларға баруға және үй жануарларымен жақын маңда серуендеуге рұқсат етіледі. Әлемде мұнай бағасы қайта өсіп келеді. Соңғы сауда қорытындысына қарағанда Brent маркалы шикізаттың бір баррелі 2,6%-ға қымбаттап $42.60-ке сатылды. Көмірсутегі құнының көтерілуіне Қазақстан мен Ирактың ОПЕК плюс қабылдаған өндірісті қысқарту жоспарын орындауға келісуі себеп. Сонымен қатар қазір Еуропада энергетикалық отынға сұраныс қайта жандана бастаған. Айта кетсек, мамырда ОПЕК пен оның одақтастары мұнай өндірісін тәулігіне 9,7 миллион баррельге азайтуға уағдаласты. Енді сол пәтуаның мерзімі шілдеге дейін созылып отыр. Биылғы 5 айда отандық машина жасау саласындағы өндіріс көлемі өткен жылғы осы кезеңмен салыстырғанда 18,5% артқан. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов айтты. Оның сөзінше, қазір Қазақстанда ірілі ұсақты 3000-ға жуық кәсіпорын бар. Онда 65 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Биылғы экономикалық қиындыққа қарамастан өндіріс 535 миллиард теңгені құраған. Ал Асқар Мамин осындай жетістіктер бола тұра, елдегі ауыл шаруашылығы техникасының 70% тозған, пайдалану мерзімі өтіп кеткенін атап өтті. Сондықтан машина жасаумен айналысатын зауыттарға қолдауды күшейтіп, 1 шілдеге дейін өнеркәсіпті дамыту қорын құруды тапсырды. Өйткені машина жасау елдегі өңдеу өнеркәсібінің негізгі драйвері. Ішінде сатылған әрбір екінші жаңа жеңіл көлік отандық өнім болып табылады. 2020 жылғы қаңтар-мамыр айларында жалпы құны 173 миллиард теңгеге 26810 көлік өндірілді. Өсім 47% құрады. Осы кезеңде Ресей, Беларусь, Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстанға 1659 жеңіл автокөлік экспортталды.
Өзгеде аппарат солтүстік Қазақстан облысында ұйымдасқан қылмыстық топ ұсталды. Олар жалған шот фактура жасап, қолма-қол ақшаға айналдырып отырған. Облыстық экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері жедел алдын алу шарасы кезінде қылмыскерлерді 9 миллион теңгеден астам қаржымен қолға түсірді. Сондай-ақ тінту барысында қылмыстық топ бақылауындағы кәсіпорындарға тиесілі мөрлер, цифрлық қолтаңбасы бар флеш-карталар, бухгалтерлік құжаттар, банк карталары және 12 миллион теңге ақша табылды. Неше жылдар бойы сол Қазақстан облысы аумағында жалған шот фактуралар берумен және ақшаны қолма-қол заңсыз етіп берумен айналысқан ұйымдасқан қылмыстық топтың қызметі әшкереленді. Заңсыз әрекеттердің нәтижесінде олардың контрагенттері шамамен 500 миллион теңгеден астам сомадан салық төлеуден жалтарылған. Ал Таразда мерекелік кортежге қатысқан көліктердің иелері жауапқа тартылды. Олардың басым бөлігі жол ережелерін ескермеген. Бұл жыл басынан бері тіркелген 4-ші жағдай. Мамандардың мәліметінше кезекті той шеруі кезінде заң талаптарына бағынбаған 17 жүргізуші ұсталды. Жолаушылар мен жүктерді тасымалдау қағидаларын сақтамау, жол белгілерімен немесе жолдың жүру бөлігінің таңбаларымен жазылған талаптарды сақтамау, көлік құралдарын басқару құжаттары жоқ және басқару құқығы жоқ тұлғаның көлік басқаруы бойынша әкімшілік хаттамалар толтырылды. Алматыда екі автобус соқтығысып, 9 адам зардап шекті, оның екеуі бала. Жарақат алған жолаушылар ауруханаға жеткізілген. Оқиға таңғы сағат 10-дар шамасында шахар көшелерінің бірінде болды. Алдын ала болжам бойынша номері 32-ші бағыттағы қоғамдық көліктің тежеуші істен шыққан. Соның кесірінен алдында тұрған автобусқа барып соғылды. Жолаушылармен қатар көліктің жүргізушісі де жарақат алды. Номер 32-ші маршрутта автобустың тізгінде отырған 84-ші жылы көлік жүргізуші тізгінге ие бола алмай, ара қашықтықты сақтамау салдарынан алдында тұрған номер 34-ші бағыттағы автобусқа соққан болады. Өндірісті полиция өз қарауына алды, сот медициналық сараптамалар тағайындалатын болады. Сонан соң іс бойынша тиісті шешім қабылданады. Шығыс Қазақстанның Аягөз ауданында болған қатты дауылдың салдарынан жарықсыз отырған тұрғындар әлі бар. Табиғи апаттың зардаптарын жою жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір аймақ құлаған ағаштар мен шатырлардың қирандыларынан тазартылу үстінде. Әкімдік өкілдерінің айтуынша мамандар істен шыққан желілерді қалпына келтіруге үлгермей жатыр. Бірақ жарық қашан толық берілетіні белгісіз. Облыс әкімі ауданда табиғи сипаттағы төтенше жағдай жариялаған. Табиғи апат салдарын бір аптаның ішінде жоюға тапсырма берген болатын. Жалғастырамыз. Қызылордада ғасыр жасаған соғыс ардагері Бөрібай Құлмановқа жаңа жеке куәлік табысталды. Мерзімі өткен төл құжатты қайта рәсімдеу үшін мамандар қарт майдангердің үйіне барып қызмет көрсетті. Облыста карантин режимі енгізілгелі, тиісті сала мамандарынан құрылған мобильді топ құжаттандырумен айналысып келеді. Олар осы кезге дейін 500-ге жуық зейнеткер мен мүмкіндігі шектеулі жандардың құжатын үйінде рәсімдеп берді. Елбасына күн туған заманда от пен оқтың ортасында қан кешкен жауынгер Бөрібай Құлманов таяуда 100 жасқа толды. Мен енді сол мына паспортты ауыстырамын осы жасқа келген деп ойлағаным жоқ. Бірақ Алла тағала табиғат осындай қуат берген кезде, вот сіздер келіп маған тапсырып сөйтіп атсындар. Соған сол көптің көп рахмет. Бүгін Түркістан облысының құрылғанына 2 жыл. Осыған орай облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев өңірді өркендетуге үлес қосқан волонтер жастарға елбасының алғыс хатын табыстады. Бұл азаматтар Түркістанды түлетумен қатар бірінен соң бірі келген төтенше жағдайлар кезінде халыққа мейлінше көмек көрсетті. Арыстағы апатта, Мақтааралдағы су тасқынында, сондай-ақ жер жаһанды қыспаққа алған қатерлі пандемия кезінде де аянбай тер төкті. Еңбек еленіп, елбасының алғысына ие болған жастар ұлт көшбасшысына амандық саулық тіледі. Тұтас Түркістан жұртшылығы алаңдаулы. Біз енді жастардың атынан ұлт көшбасшысына, осы еліміздің жарқын болашағының негізін қалаған, тәуелсіз Қазақстанмен аты тең аталатын лидеріміз Нұрсұлтан Әбішұлының күрескер, кемеңгер, көреген саясаткердің бұл үндетті де жылдам уақытта
тез жеңіп шығатынына үміттіміз. Айта кетейік, осыдан тура 2 жыл бұрын 2018 жылы 19 маусымда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Түркістан қаласына облыс орталығы мәртебесін беру туралы жарлыққа қол қойды. Осайша көне қала өзінің тарихи тұғырына қайта көтерілді. Ендігі міндет шаһарды халықаралық деңгейге көтеру, деді өңір басшысы. Бүгінде облысты 4 бағытта дамыту жоспарланған. Құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Түркістанды іскерлік рухани мәдени орталыққа айналдыру мақсатында әлемде теңдесі жоқ 175 нысан салынды. Соның 106-сы бұйыл ашылады. Оның ішінде қолөнер шеберлерін, реставраторлар мен туризм мамандарын дайындайтын университетте бар. Әзірге осы 20:00-де қайта жүздесеміз. Арнамыздан ауыспаңыздар.